Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сендермен 7-ші сабақ қолөнер шебері тақырыбын өтеміз. Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами пройдем 7-й урок «Мастер рукоделия». Жаңа сөздер, новые слова. Прочитай, напиши в словарь и обязательно выучи. Алқа, кулон, ожерелье, подвеска. Сандық, сундук. Тоқу, вязать, плести. Бұйым, вещь, изделие. Тері, кожа, шкура. Түсіру, съемка. Менімен бірге оқы. Прочитай вместе со мной. Жіктік жалғауы. Мен тоқимын. Сен тоқисың. Сіз тоқисыз. Ол тоқиды. Екінші тапсырма. Мәтінді оқы, жаңа сөздермен сөйлем құра. Прочитай текст вместе с переводом. Нағашы атам қолөнер шебері. Всех родственников со стороны мамы говорим нағашы. Нағашы атам, нағашы ағам, нағашы апай, нағашы апа. Мой дедушка мастер рукоделия. Ол кісі теріден қамшы тоқиды. Он из кожи плетет плети. Атамның қамшылары көрмеде тұр. Плети моего дедушки находятся на выставке. Атам туралы кино түсіреді, а дедушки снимают фильм. Мен де шебер болғым келеді. Я тоже хочу стать мастером. Үшінші тапсырма. Сурет бойынша мәтін құрап жаз. Составь текст по картинке. Примерно такой текст у тебя должно получиться. Менің әкем қолөнер шебері. Ол күмістен, алтыннан әртүрлі әшекей бұйымдар жасайды. Мен де шебер болғым келеді. Ағаштан әртүрлі бұйымдар жасағым келеді. Төртінші тапсырма. Кім, қандай, не істеді деген сұрақтарға жауап беретін сөздерді бөлек-бөлек бағанға жаз. В этом задании вы должны распределить слова по группам. Например, слова, отвечающие на вопрос «кім», «кто», слова, отвечающие на вопрос «қандай», «какой» и «не істеді», «что делали». Например, первое слово у нас Алибек. Какой вопрос мы зададим? Алибек кто? Кім? И пишем в группу «кім». Следующее слово ақылды. Ақылды. Умный. Какой? Қандай? Ақылды. Пишем вторую группу. Второй столбик. Келесі сөз тоқиды. Вяжет. Что делает? Не істеді. И пишем в третий столбик. Дальше также продолжаете самостоятельно. Кел жаттайық. Выучи. Мүсінші, тасқа бедер саламын, егеп қырнап жонамын, шеберлігі шыңдалған, мен мүсінші боламын. Рахат Қоспармақов. Есте сақта, запомни, прочитай. Мен моншақтан сандық жасадым. Ол гүл жасады. Елдос моншақтан әртүрлі бұйымдар жасайды. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол. Спасибо за внимание. До свидания.